отбасымның шағын бір мұражайында тұрмыз. Бұл мұражайдың енді басты сақталған ішіндегі осы мына кубоктар, медальдар барлығы осы менің спорттық жолымның куәгерлері. Дәукен тек қана әрине жүрегі қазақ деп, спорт деп соқса, бірақ өнерден енді емес, тегінде бар. Тұрылхан атамыз Хасенұлы. Ол өнерлі болған. Осы кезде қазір мына жерде Александр Затаевич қазақтың 500 әнін ауыл-ауыл аралап, өлке-өлке аралап 500 әнін жинақтаған. Осының ішінде Тұрылхан атамыздың 7 әні кірген. Ол халық әні бола ма екен? Бірақ Тұрылхан атамыздың әуендетіп жеткізген, ол осыған нотаға түскен. Семей облысы Жарма ауданында Қалбатау деген алақандай ауыл бар. Тұрылхан Хасенұлы сол ауылдан түлеп ұшып, Алматыда ұстаздық жолын 1937 жылы бастаған. Алайда халық жауы деп қамауға түскен. Тұрылхан ата содан қайтып оралмаған. Артында қалған ұлы Болат тағдырдың жазғанына көнді, шаңырақ көтерді. 1963 жылы қараша қаздарға айтқанда Тұрылхан әулетін қуантып өмірге келген сәби бүгінде мұқым қазақтың мақтаны, боз кілемде елінің намысын қорғаған даңқты палуан. Әкемде шешемде ұстаздар, семьяда 10 бала дүниеге келдік, 8 ұл 2 қыз. Мен енді ретімен қарасақ 3-ші бала семьядағы. Ауыл балалар болғаннан кейін таңертең пеш тазалап, оның күлін далаға шығарып, оның көмір кіргізіп, отын кіргізіп, үйдің пешін жағатынбыз. Таңертең малға алғасын тазалап, жемшөп салып беріп, түске жақын оттығына шөп толтырып, су беретінбіз бұл қыстың күндері. Ал жаздың күндері мал кезектеген болған, мал бағып, малды өріске айдап, сөйтіп өскен ауыл балаларымыз. Ауылдың қара домалақ балалары Дәулеттің әкесі Болат ұстазының жанына үйреді. Себебі бітпейтін тірлікті ысырып тастап, Болат ағай жүргізетін күрес үйірмесіне асығатын. Жасы үлкенінде, кішісінде ұшықша иіретін кішкентай Дәулеттің орны боз кілем екенін әке жүрегі әдегеннен сезді. Бірден Алматы қаласындағы Қажымұқан Мұңайтпасұлы атындағы мектеп интернатқа беруді ұйғарды. Сол кезде марқұм шешем әкемен кішкене сөзге келіспей ұрысып жатын. Болат дейді. Мына көршілеріміз не дейді? Он баладан дүниеге кеп тәрбиелмей, тәрбие бере алмай, не тамақтарын, киімдерін алып бере алмай, осылай интернатқа Алматыға апарып өткізіп жатыр деп ойлайды ғой депті. Сол кезде әкем айтады, сен көп нәрсені білмейсің, бұл баланың осындай дарындылығы бар спортқа деген деп. Сөйтіп апарып мен еркін күрес үйірмесін апарған болатын. Ол мектеп интернатта ол кезде еркін күрес үйірмесі болмай қалды да, сол классикалық күрес кеңес заманындағы аты грек-рим күрес қазіргі. Сол грек-рим күресінің үйірмесіне мені тапсырып кетті. Артына қарамай барды да жолды өтіп әлгі аялдамадан барып ана троллейбусқа отырып сол қайтып кетті ауылға. Шынашақтай ол әкесінің зор сенім артқанын түсінді. Төңірегінде Қазақстанның әр түкпірінен келген өзіне қара домалақ балалар келе-келе дос болып, күрестің күресінен бұзып жарар жол іздеуге көшті. Түнгі отбойдан кейін жатқан кезде біздер ақырын тығылып барып, қолдағы телевизорды қосып алып, сыр чемпионаттарын көретінбіз. Өйткені 3 сағат Москваның айырмашылық бар, кешке финалдарды кешке ғана көрсетінбіз. Сонда бала кезімізде біздің сол үлкен біздің алдымыздағы лек үлкен ағаларымыздың сол күрестерімізді көріп отырдық. Марат Мағашбекұлы Қашаев деген ұстазымыз, жаттықтырушымыз болды. Сол кісілерден біз дәріс алып жүрдік. Одан Танат Сағындық деген кісілер, ол кісілер де бүгінгі аман есен. Енді демалысқа шыққан үлкен ағаларымыз. Сол кісілерден дәріс алдық. Ауылын тыймайтын кешегі бала алматылық болып шыға келді. Мектеп интернаттар ішінде алғашқы үштікте болған Дәулет енді студенттік өмірге қадам басты. Алматы сәулет құрылыс институтының құрылыс факультетіне сырттай оқуға түсті. Сырттай оқуға түсуінің басты себебі спорттан қол үзбе болды. 21-ден асқан азамат болатын. Бірінші мен кездесулерім
Әлем чемпионы бірінші рет болған 20 жыл Геннадий деген азамат Ростов қаласынан, Ростов-на-Дону қаласынан палуаны. Сөйтіп сол үлкен палуанмен тренировка жаттығуда жаттығып жүрген кезде ол мені бір салды. Ұнамай қалған шығар, өйткені ол атақты палуан, сырға еңбегі сіңген спорт шебері, а мен жас палуан. Сөйтіп ана прием әдіс-айларына көнбей қойдым. Жасай алмай қойды әдіс-айлар. Содан ашуланған болу керек, содан кілем ішінде бізде де арқа бар, 40-са кетті. Сөйтіп сөйтіп біз ақырындап осылай ересектер палуандарын несіне ортасына кіре бастадық. Александр Григорьевич Лебедев деген ұстазым болды, бокс мені. Ал Орта Азиялық спорт клубы деген болды, сонда әскери спорт клубы 12-ші нөмірлі. Мен сол жерге әскерге шақырған сол Александр Григорьевич Лебедев болды. Дәулет, сен талантлы борец. Давай я тебя забью, призову спортивный клуб армии 12 Среднеазиатского военного округа. И чуть-чуть әскерлі өмірім басталды. Сөйтіп жүрген кезде мен Уражай дейді, Қайрат спорттық қоғамында да күресіп үлгердім. Ол кезде Ұлға Жұмаханұлы, Тотешев деген ағамыз болды, Владимир Яковлевич Угрининов. Осылар бізге жағдай жасады, осындай жеңістікке жету үшін. Жеңіс те, жеңіліс те қатар жүрді, сынбады, тек алға жүруді көздеді. Мен оны 22 жасынан білем. 85-ші жылы Набережные Челны қаласында Кеңес одағы жастарының халықаралық біріншілік өтті. Ол кезде барлық жас өспірімдер, жастар арасындағы біріншіліктерден қалмай, қабілетті балаларды іріктейтінмін. 68 келі салмақта күресті. Сол кезде көзім түсті. Күресу айласы қатты ұнады. Бұдан жақсы чемпион шығаруға болады деп ойладым. Өзіме жаттығуға шақырдым. Қазақстан тарапынан іссапармен келіп, келесі жиынға қатысасыңдар ма деймін. Ол кезде Қайраттың құрамын деді. Бірден келісті. Көп ұзамай келді. Жаттығып бастадық. Өте қабілетті екен. Набережные Челны қаласындағы жастар біріншілігінде үшінші орын алса, келесі жылы ересектер арасында Кеңестер одағы бойынша чемпион болды. Сонда мен күресте ұзақ әрі жемісті шәкірт тапқаныма сендім. Расымен үмітімді ақтады. 15 республика болды, сол республиканың ішінде басқа әріптестерім күреспен алысқан әр ұлттың адамдары, балалары. Соның ектіресі жүріп, еңбек пен тердің арқасында жетістікке жеттік. Енді мен айтайын дегенім, сол оны сыр чемпионатындағы, Қазақстан чемпионатындағы, халықаралық турнирлардағы, Европа, Азия, әлем, олимпиада ойындарындағы медальдар мен кубоктар бар осы жерде. Ане Туомо Карилат оли мукана, ме войти енсин Янос Такачин Унгариста 1-0, sitten tämä Neuvostoliiton loppuottelija Turjanov kuin puolalainen onnistui. Siinä Turjanov. Одақ чемпионатын Қатарынан 7 рет ұтты. Бұл рекордтық көрсеткіш. Басқа да палуандар болды, бірақ олар ылғи чемпион болған емес. Дәулет Болатұлын әбден шыңдап, салмақтан салмаққа көтерген сайын, Кеңестер одағының құрама командасының чемпионы бола берді. Спортшы үшін бұл рекорд. Для борцов рекорд. Но енді СССР-дің 7 рет чемпионы болған, әр осындай жеңістің арқасының артында, осындай медалінің артында көптеген ұйықтамаған сәттер, көптеген ауыр жаттығуларды өткізген кездер болды. Кілемден мықты қарсыластарым орыс, украин, белорусы бар, армян, әзербайжан, грузины бар, Прибалтика бар, қырғыз, өзбегіміз бар. Соны қырылысып жүріп, осындай біз жетістікке жеткен болатынбыз. 7 жыл қатарынан. Енді кеңес замандағы ең мықты жетістіктің бірі спорт үшін заслуженный мастер спорта Советского Союза дейді. Енді сырға еңбегі сіңген спортшы бер деген атақ. Осындай мен нәтижені мен алған болатын. Мынау төс белгісі міне. Сол кездегі
Төс белгісі. Мұн бар енді тарихқа кетті ғой. Кейін немерелер айтып жүреді осындай деп. Бұл кезде мынандай төске мынандай гербті тағып жүр енді да. Барлық спортшылардың аңсаған мақсаты болатын. Мынандай төс белгі мынандай болатын. Ең жеңістерден де әлем чемпионы болдық, Азия, Европа чемпионатын ұттық, көп халықаралық турнирді ұттық, енді олимпиада менде үш рет осындай бір талпыныс болды, алтын медальға деген, бірақ та енді екінші, үшінші, төртінші орындармен тек қана қанағаттандым. Ол енді ат шаппады, бап шабады дейді, кейде енді бұйырмай қалды дейді, қазақта сөйтіп айтылады ғой, бұйырған сол болып тұр ма. Тәулігіне 24 сағат болса, соның жартысынан астамы жаттығумен өтті. Жаттықтырушысы Геннадий Сапуновтың берген бүкіл тапсырмасын бұл жұтпай орындады. Менің 11 килограмм салмақ қуған ең бірке уақыттар болды. 11 килограмм деген өте көп, сол кезде аузым кеуіп, организмда, денемде су жетпей жатады. Денем кеуіп кеткен, а ертең сен салмаққа тұруың керек. Соның артық шығуымен бір стақан шайын іштің деген болып жетеді. Сөйтіп салмақ қуып жүріп, түнде түс көріп жатып, ауылдағы анау тұмалардың салқын суын ішіп тұрған сондай түс көрдім. Сол оянып қалсам, стақанда суды ішіп тұрмын. Сол қалай барып, кішкене организмді шаршаған, неткен қиналғаннан. Мінезі әртүрлі. Кейде батырға тән аңғалдығында байқап боламыз. Қаншама қасында көптеген тұлғалар, бауырлар, батырлар жүрді. Бизнес саласы болатын болсын, спорт саласында болсын. Ол батырға тән нәрсе. Бірақ еш барлық мұқияттығына да таң қаламыз. Дәукеңнен біз көптеген өмірдегі жүріс тұрысынан, іс-әрекетінен біз тәлім аламыз. Өзің салмақ категорияндағы палуандар, қарсыластарың, және үлкен салмақ, кіші салмақ категориясына палуандар, солармен спарринг партнер болып жүріп, солармен жаттығу өткізіп жүріп, ауыз темірлерді көтеріп, асыл тұрған арқанға шығып, жүгіру, тауда жүгіру өтіміз. Ол кезде Вадим Александрович Писарев деген атақты тренер болды, сырға еңбегі ішінген. Талай біздің олимпиадашысына дайындаған Анатолий Быков, Валерий Рязанцев, Шамиль Сериков, Жақсылық Ушкемпиров, Анатолий Назаренко деген үлкен палуандарымыз, Игорь Старуцкин, сонда көп палуандар өтті. Бұл үздік палуандар, одан кейін келе жатқан халықаралық дәрежедегі палуандарымыз да көп болды. Ол кезде енді қазақ күресінің тарихы өте бай болды мықты палуандармен. Кеңестер одағы құрама командасының құрамында бола жүріп, Дәулет Болатұлы қарсыластарының мықтылығын дәйім бағалайтын, ешкімді жау санамай көп дос тапты. Мое знакомство с ним состоялось еще в 80-х годах советского периода. Классикалық күрес бойынша ол кеңестер одағының құрама командасының көшбасшысы болды. Мен де оқу жаттығу жиындарына қабілетіме қарай өтіп, жақсы ғырымнан танылған едім. Оны алғаш рет Алушта қаласында көрдім. Таныстым. Содан бері ол арқа сүйейтін аға жолдасыма айналды. Оның кілемдегі күресінен көп нәрсе үйренуге болады. Глядя на ковре, учиться каким-то борцовским навыкам. Я помню хорошо, что он с нашими ребятами любил играть в шахматы, поиграть. Біздің жігіттермен шахмат ойнағанды жақсы көретіні есімде. Посмеется и потом уходит. Екі партия ойнайды да, емен жарқын әңгімелесіп, сосын жаттығуға кетеді. Өте ақ көңіл, жүрегі кең адам ретінде таныдым. Ол үнемі Қазақстан мен Қырғызстан республикаларының спортшыларын қатты қолдайтын. Республики Казахстан и из Республики Кыргызстан, потому что с представителями обеих республик у него были добрые дружеские отношения. 1988 жылы Сеулде өткен 24-жазғы олимпиада ойындарында күміс,
1996 жылы Барселонада өткен 25-ші жазғы Олимпиада ойындарында қола жүлдені иеленген Дәулет Тұрлыханов мықты ұстаздардан тәлім ала жүріп, өзі де шәкірт тәрбиелеуді қолға алады. И мне посчастливилось в 94 году уже стать 1994 жылы ересектер арасында әлем чемпионы атандым. Бұл ең алдымен Дәулет Болатұлының еңбегінің жемісі. Өйткені оның спортшыларға жасаған жағдайы менің дамуыма ықпал етті. Өзі де боз кілемде күресі жүріп, маған кеңестер берді. Атлантадағы Олимпиада ойындарына мені даярлаған жеке бапкерімде Дәулет Болатұлы. И к Олимпийским играм в Атланте. Бахтияр Басейтов, Мухитар Манукян, Сергей Матвиенко. Солармен құрама командада бірге Дәулет ағаның қол астында аға бапкер болып тұрған кезде, бас бапкер болып тұрған кезде сол кісінің қол астында жаттықтық, Азия чемпионаттарына, әлем чемпионаттарына балалар дайындалған кезде өзім сол Менченкоға қасына спарринг партнер дейді ғой, болып дайындағанбыз. Бірнеше жылдай Қазақстан құрама командасының аға тренері болып жұмыс жасадым. Сол кезде бір олимпиада чемпионы Юрий Менченко 1996 жылы 5 әлем чемпионын дайындадым. 30-ға жуық Азия ойындарының чемпиондарын дайындадым. Сол кезде алған кубоктерді осы жерде бар барлығы. Енді мынау халықаралық күрес федерациясының алтын төсбелгісі. Подготовка у нас достаточно уже такая высокая и качественная стала. Дайындық деңгейі барған сайын көбейіп, кәсіби қабілет артты. Содан бізді Түркия командасымен бірлескен жаттығу жиынына жіберді. Шеберлігімізді одан сайын шыңдап, биік деңгейге көтердік. Одан соң оңтүстік Кореяның құрама командасымен бірлесіп жаттығу бұйырды. Біздің елге де өзге елдердің спортшылары келді. Сол тұста Дәулет кәсіби мектебі құрылды. Соның арқасында көптеген жастар кәсіби білігін арттырып, спорттық жетістіктерге жетті. Біздің келешек тағдырымыз спорттық жетістіктерімізге байланысты өрбейтінін түсіндік. Дальнейшая судьба. Жылдары өмір өзен әні жарыққа шықты. Менің алғашқы композиторлық шығармашылығымның бастапқы кезеңі. Дәукеңе қатты ұнатты. Ой, мынаған Дәукеңнен ештеңе сұраудың қажеті жоқ, мен арамызда солай қарым қатынас. Ой, мынаған тың дүние екен, жақсы дүние екен, мынаны халыққа тарату керек, жариялау керек, бейнебаян түсіру керек. Сонымен бейнебаянды бастап кеттік, үлкен ұлттық арна ұжымы болып, Мәскеуден оператор мен режиссер шақырып болған. Қандай бақыт сенің биік ұшқаның, қайта оралшай бастарым айқататын, күнімді іздеп көк жиекке қараппын. Оралмас өмір беріп жараттым. Е, Дәулеттей қайсар ұлдың шамын жаққан әкесі бола деді. Бұл бейне баянды досы Медеу екеуі әкесінің құрметіне арнады. Енді ол әкесі сияқты бапкер боп, кәсіби мектебіне кіл мықтыны жинады. Соның ішінде өзінің аға бапкері, ресейлік Геннадий Сапунов та болды. Геннадий Андреевич Сапунов өте үлгі тұлға, бапкер ретінде оның білімі өте көп, өйткені қаншама олимпиада ойындарының чемпионы, қаншама әлем чемпиондарын дайындаған ұстаз, енді қазір ол кісі Қазақстан құрама командасына өте пайдасы зор тиіп жатыр, өйткені ол кісі Россиядан келіп, осы біздің оқу жаттығу жиындарына қатысып, әдіс дейді ғой, методика, тренировочный процесстарды қалай қою керек екенін сол кісінен білім алып, бізде сол Қазақстан
күресін, Грек-Рим күресін жоғарғы бір деңгейге шығаруға сол атсалысып жұмыс істесіп жатырмыз. В любом селе, в любом ауле. Таниды жас пен кәрі, дәулеттей дант толын, депутат болған мақты білетін елдің сырын. Ойқастап боз кілемде ұрпағы Тұрлыханов, Алланың бергені ме жатыр ғой құрлықтан. Азақ қой мұндай палуан, таланты елден ерек, менгерген әдіс алуан, бағалы жақұт дерек. Шарықтап қанат қаққан, досы жоқ көңілі қалған, жақсылық жасай деліге қайдар деп жаратқаннан. Күресті танылғаннан, атағы жерді жарған, дәулеттің бар бақыты, мінезі аңқылдаған. Бойына біткен оның даладай дархан мінез, мейірім кеңдігіне бағынған талай белес. Душевность, щедрость, доброта. Вот такое стихотворение я написал ему. Ол туралы осындай өлең шығарған едім. Ол кезде парламенттің депутаты еді. Халықтың қалаулысы дегенім содан. Бапкерлік қызметінде олимпиаданың 20 чемпионы мен әлемнің 50 чемпионын тәрбиелеген Геннадий Сапунов күрестен КСРО, Еуропа, әлемнің бірнеше дүркін чемпионы, КСРО, Белоруссия мен Ресейдің еңбек сіңірген жаттықтырушысы. Қазіргі таңда Дәулет шәкіртінің жанында немере шәкірттерін даярлауда. Я многократно бывал в Казахстане, я уже менің жасым долғайды, білесіздер. Дәулет Болатұлы, Геннадий Андреевич, келіңіз, барлық жағдайыңызды жасаймын. Ұнаса осында қалыңыз деген соң келдім. Қазір ол кісі 84 жасқа келді. 5-ші желтоқсан күні біз құттықтадық ол кісіні барып. Осы қазір Алматыда тұрып жатыр. Енді бала шағасы жоқ. Өз жалғыз болғаны басып осқан болғаннан кейін ол кісіні осы көбінесе Алматыға шақырып, Алматыда осы біздің үйде мысалы спорт нелерінде, қонақ үйлерінде балаларға көмектесіп осылай жанымызда тұрып жатыр ол кісі. Ішін айтсақ көшіріп алдық. Өте мықты ұстаз, ұстаздарымды мен бағалауға тырысамын. Сейітхан Ажықанов Тілешев деген ұстазымыз бар. Ол кісілер мен 70-тің бір бесеуіне келді. Үйдегі жеңгені жоғалтып жаңа ауырлау оғыш. Енді өмірдің заңы, одан ешқайдағы ешкім қашып құтылған емес. Соны айтатын ұстаздарға деген көзқарасты біз дұрыс көзбен қарап жатырмыз. Әлі күнге дейін класс жетекшім Людмила Қызарбекова хабарласып тұрмын, мектеп интернатта болған. Ол кісі 80-нің біреуіне шықты. Ол осы жетістікке жету жолында талай тер төкті. Бір ғана өкініші олимпиададан алтын алмағаны. Ол өз үшін ғана өкініш шығар. Бірақ бір емес, екі олимпиадада күміс, қола жүлдесін алуы алты алаштың мақтаны деуге лайық. Оның ендігі мақсаты алдыңға бергісіз чемпиондарды даярлау. Облыс спорт басқармалары, спорт республикалық спорт министрлігінің бір бағытта бір стратегия жұмыс істеу керек. Өйткені барлық шығатын осы орысша айтады ғой подпитка дейді. Резервтің бәрі шығатын осы облыстардан, өңірлерден. Қазақстан чемпионатын біз не үшін өткіземіз? Қазақстан чемпионатын біз Қазақстан құрама командасын іріктеп алу үшін. Бірінші үштікке кірген балуандар бұлар Қазақстан құрама командасының мүшелері болады. Сол үштіктен біз қарап отырып, спорттық бабында қайсылары жақсы екен критерийлерін қараймыз. Қайсылар халықаралық жарыстарда мықты палуандар мен қалай көрсетінін. Кейбір Қазақстан чемпионы бараттан Иран не болмаса Индия палуандарын ұтып алады, ал екінші үшінші орын алған палуан бартол палуандарды ұтып алады. Көрдіңіз бе қалай? Сондықтан да халықаралық жарыста біздің палуандарымыз қайсысы жақсы көрсетінін соның бәрі статистика анализ жүргізіліп отырып қаралады. Осы бағытта біз көп жұмыс істеуіміз керек. Осы алдымызда тұрған олимпиада ойындары Парижде өтетін 2024-те Дәулет ағамызға президент федерация ретінде, басшымыз ретінде өте үлкен мақсаттар қойып отыр. Олимпиаданың ойындарынан алтын алу, әлем чемпионатында алтын алу, сонда үлкен-үлкен талап қойып отыр. Қазір Қазақстан құрама командасы сол бағытта жұмыс істеп отыр. Палуандарымыз жоқ емес, бар. Сол палуандарымыз болашақта жеңіске жетеді деп ойлаймыз. Вайцы не сухо, умеют сухо.
Я являюсь тренером-консультантом греко-римской борьбы. Мен грек-рим күресі бойынша жаттықтырушы кеңесшімін. Әрқайсымыз алға қойылған міндетті орындауға ұмтыламыз. Басты мақсатымыз қазақстандық спортшыларды әлемнің үздіктері қатарына қосу. Стали лучшими в мире. Интернаттағы күрестерден құлақты сындырып, ауылға жеткен немересін әжесі көргенде, әжесі, «Баламау, құлағың мәрзияның түшпарасындай болып қапты» деген екен. Ол палуанның мақтанышын қайран әже қайдан білсін? Мектепті бітіріп жатқан кезде, мен палуан болдым, құлағым сынбайды, ешкім сенбеді ғой ертең деп, есіктің тұтқасына құлағын деп сындыратын кездер болған. Біздікі бірақ мына кілемде күресіп жүріп сынған құлақтар бірінші рет қатарынан сынған. Өйткені бір сынап емдеп алғаннан кейін келесі жолы екінші рет сынады. Өйткені сонда не болды, бір шығардың алдында кішкене құлағыңды бәрін дайындауың керек, танауың барына қабырғаларың бар, барлығын дайындап шығу керек. Кейде енді қарсыласың білек күші де мықты болады, алыпты мойынды бұрап алған кезде шемішектің бәрі пытырлап орны тұрады. Сондықтан айтады, мен жарақат деген көп болам, арқаның несі, арқа сүйекті, екі жүрі жарақат алдына, қабырғаларда жарақат алдына, қолларын бәрі саусақта да сындырып отырып болғандарына, құлақта сынған, танауда кішкене, ондай жарақаттар денеде өте көп, былай қарай берсе. Жыл сайын Болат атамызға арналған жарыс өтіп тұрады. Өзінің атындағы, Дәулет Тұрлыханов атындағы елде жарыстар өтіп жатады. Соның барлығына өзі қамқоршы. Әке жолын қуған Дәулет палуанның ұлдары Ерасыл мен Нұрасыл да күрестен алыс емес еді. Бірақ олар мүлде басқа салаға бет бұрды. Үлкен ұлы Даниярдың да күрестегі карьерасы ұзаққа созылмады. Ерасыл Болат біраз ағаларын ширек финалға дейін атып ұрып жұртты сүйсіндірді. Жарақатына байланысты жарыстан шығып қалған ол атақты Дәулет Тұрлыхановтың ұлы екенін жасырып, ешкімге сұхбат та бермеген. Енді үлкен ұлым Данияр күрескен болатын жақсы, бірақ жарақатына байланысты күресті доғаруға тура келді. Данияр Азия чемпионы болған болатын, крестовидная связка дейді, сол үзіліп кеткен, соған байланысты аяқ ұстамаған деген күресті қойған болатын. Немерем Нұралей бүгінгі күні кәсіби жолмен футболмен айналысып жүр. Футболмен айналысып жүр, жаман ойнайды деп айта алмаймын, жақсы ойнайды. Сондықтан да Нұралейіміз болашақта енді жақсы қазақстандық футболшылардың бірі болады деген осында сенімдеміз. Мықты еркектің артында ақылды әйел тұрады деген сөз тегін емес. Өмірлік жары Гүлнар Дәулет Болатұлын сұлулығымен, парасаттылығымен тәнті еткен. Рахмет айттым керек, ауылдас қызымыз Әлия деген атты. Соғыстың арқасында бірге сол бір курсты оқып жүрген Гүлнармен таныстым, кейінірек бірімізге деген осындай сезім пайда болып, дүниеге төрт бала келдік, екі ұл, екі қыз. Бүгінгі күні немерелерді сүйіп отырмыз. Жұбайым әрқашан менің бастамаларымды қолдап жүрді, қолдайды да. Соғыстың жасаған мұражайы, енді бәрі соғыстың қалпына келтіріп жинап қоймаса, енді біз оны өзіміз жинамайтын дедік еркек басымызбен. Халықаралық деңгейде ол кісінің өте көп достары, бірге күрескен Александр Карелин, Михаил Мамиашвили сияқты өзі бір кеңес одағында бір сборныйда бірге болып күрескен палуандардың бәрі жақсы араласады. Енді соларға қарап бізде өте халықаралық жарыстарға барған кезде ол кісінің деңгейін көреміз, өйткені ол кісіні бәрі сыйлайды. Келесі жылы Дәулет 60 жасқа толады. Ептеп өлең шығарам, соған арнадым. Жақсылықты ұмытпайды ешқашан, ренжімейді достарына кеш қалсаң. Осындай ғып оны әкелген өмірге тау тұлғалы анасы ғой еске алсаң. Анам марқұмды енді мен ойлайтынмын, әлі талай өмір сүретті, талай жыл өмір сүретті. Бірақ енді әр ненің берілген Алла тағаланың өзі уақыты бар екен. Адамның резерві бір күні біткен кезде ол кісі дүниеден қайтады екен.
сөйтіп дұрыстап қосыламай да қалдық, дұрыстап сырласа алмай қалдым деген сондай кішкене сондай ой бар менде. Айол анамыз, Мәрзия апамыз ол барлық дәуірінің қасындағы бауырларды өз көз көрген ғой, байқайды. Бір мысал, құда күтіп жатырмыз. Енді көптеген бала шаға бар, қызымызды ұзатып жатырмыз. Сол кезде енді құда таныстырды, бүгіл бала шағаны тізіп қояды екен ғой, сол кезде мен, ай сен неғып отырсың, сен де тұрсың, біздің менің балам дегені бар. Сол кезде мен сол Мәрзия апаның сол сөзі ұмытпайды, бауырына басып өз баласындай көргендік емеспін деген ғой. Оны мақтанышпен айтуға болады. Мамам өте жақсы кісі еді. Ақылды айтып, әрқашан бір ауыр сөз айтып, қатты айғайлап етіп көрген, мен ондай көрген жоқпын. Бірақ енді жылы сөзбен салмақты түрде айтатын, балам осылай дұрыс, осылай дұрыс емес деп. Енді мен жеңістерім үшін ол кісі керемет қуанышын айтса, сол кісі қуанғандай ана бақытын әр қазақ баласының ана аналарына берсін, сондай қуаныштарды. Бүгінде бәріміздің баратын жеріміз бір, бұл дүние. Сондықтан да кімге қанша жас берді, бұл Алла тағаланың өзі біледі. Сондықтан айтатын деген, тірі кезімізде бір бірімізге сыйлайық ағайын. Бірімізге көңілімізді шын болсын, пейіліміз кең болсын. Үлкен үлкен кішіні кішіні, туғанды туған, туысқанды туысқан деп әке шешені сыйлауымыз керек. Өмірде кейін ол кісілер өткеннен кейін өкініп жүрмейтіндей болайық. Сондықтан айтатыным, бар кезімізді тірі кезімізді араласып, осы өмірдің қызығын бірге көре берейік.